Kazak barşa tarihi azattık üçün arpalıstar men tartıstardan, kürüstür men soğustardan turatın kaharman kalıq. Jergindiginde örkülüktör toğısında ornalaskan babalarımızda tarih pen tağdırdın sanalıvan sınınan önemi aman alıp şıkkan en asıl mündet ırpaq jalgastığın üzbey ult rötülü saxtalıp kalu boldı. Егемендік шеруі 90-шы жыл Кеңес одағы тарихында осындай атпен қалды. Алып империя Құсыроның шегесі босаңсып, Балтық елдерінен бастап одаққа бағынышты елдер өз егемендіктерін жариялай бастады. Соңғылардың бірі болып Қазақстан құрамынан шықты. Нені күтіп едік? Мына бізде Қазақстан халқының 40% ғана қазақтар болды. 40-қа жетер жетпес. Көпшілігі орыстар басқалар болды. Екінші жағынан Қазақстанның сол кездегі енді басшылықтың ұстанған саясаты одақ қайтадан пәрменді неде келіп қайтадан билікке келетін болса қайтадан өздерін қарамағына алуды көздейтін жағдай болған кезде Қазақстан қандай жағдайда қалады? Яғни саяси қыспақта қала ма, жоқ үлкен қысымға тап бола ма? Соның барлығы да өте үлкен бір сынақты кезеңдер тұр. Иә. Аумалы төкпелі уақытта әліптің артын бағып, ел тағдыры сынға түскенде салқынғанды сабырлы саясатты ұстанғанымыз жөн шығар. Себебі ел ішіне іріткі салып, түрлі арандатуға ұшырап, өздігінен саяси шешім қабылдап көрмеген Қазақ Республикасына уақыт қана бағдаршам еді. Жоғарғы кеңестің екінші сессиясы 15 қазанда өз жұмысын бастайды. Онда төраға Ерік Асанбаев декларацияның негізгі жобасы туралы егжей-тегжейлі баяндама жасап, ол 17 қазанда «Социалистік Қазақстан» мен «Казахстанская правда» газеттеріне жарияланды. Мәреге жеткен қос жоба 15-16 қазан күні қызу талқылауға түсіп, оған 40-тан астам депутат қатысады. Ұсынылған жобаның екеуі бір-біріне мүлдем кереғар еді. «Демократиялық Қазақстан» атты парламенттік топ даярлаған жобада ұлттық, мемлекеттілік, ұлттардың өзін-өзі билеуі, мемлекеттік тіл сияқты ұғымдар мүлдем қамтылмай, ұлттық мемлекеттілік, құқықтық мемлекет ұғымына сәйкес келмейді деген жалған тезис басшылыққа алынды. Әрине өлкет, ол өзіңіз ойлаңыз, осыншама уақыт, жылдар бойы айтқаны болған, істемдік жасалған дүниеде қазақ ұлты деген әңгіменің барлығын қағаз жүзінде келтіріп, шынайы енді қалай болғанда да ендігі мынау дүниенің арпалысында мына 15 бірдей республика империяны күйретіп жатқан кезде қазақ ұлтының осы декларацияның алғашқы әрпіне шынайы барып тіркелетін, шынайы барып тасқа басып жазылатынына олар шошыды, қорықты олар. Қорқатындай да себеп жоқ емес. Сол кезде Қазақстан пікірталастың клубына айналып кетті. Бірі егемендігімізді алатынымызға үмітпен қараса, бірі күдікпен қарады. Әркім өзінің сойылын соқты, қуаныш пен үрей қатар жүрді. Шынтуайтына келгенде ұлттық деген сөзден қаша бастады. Сонымен 1990 жылдың 25 қазаны қасиетті жұма күні Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік егемендігі туралы декларация депутаттар талқылауына шығарылды. Бұл кездегі жоғарғы кеңес төрағасы көрнекті мемлекет қайраткері экономист ғалым Ерік Асанбаев еді. Сессияны Ерік Мағзұмұлы ашып, кейін бірден декларация жобасын талқылауға көшіп, сөз комиссия төрағасы Салық Зиманұлы Зимановқа ұсынылады. Ол өз сөзін: біздің республикамыздың мемлекеттік егемендігі туралы декларациясы азаматтық, ұлттық, тұтастай алғанда қоғамдық келісімге жетуге бағытталған консолидациялық құжат болуға тиіс. Міне, осылай деп бастап, оны талқылаудың оңай болмаған, кейбір баптар бойынша ортақ консенсусқа келе алмағандарын сол себепті сессияның басында таратылып берілген нұсқаға бірқатар өзгеріс түсірілген алға тартты. Егер депутаттарға таратылған нұсқада 15 бап болса, талқылау барысында ол 18-ге дейін жеткен.
1995 жылы алғаш рет республика күні осы күні тойланды. Арада бірақ уақыттар өтіп 2009 жылы күнтізбелер қатарынан мереке сызылып тасталды. Бірақ 2022 жылы Қасым Жомарт Тоқаевтың бұйрығымен, президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бұйрығымен бұл мерекелер тізбесіне қайтадан қосылды. 13 жылдан кейін қайта оралған ұлық мерекенің бұл 1990 жылы Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының декларациясын қабылдануымен байланысты еді. Әрине, декларация оңайлықпен қабылданған жоқ. 25 адамнан тұратын комиссия мүшелігіне осы Салық Зимановтың сіңірген еңбегі зор. 25 адамнан тұратын комиссия құрылғаннан кейін, төраға сайланғаннан соң ұлты, әлеуметтік теге қызметі, өңірлік өкілдігі тұрғысынан тұратын әр алуан депутаттар 10 тәулік бойына күніне 2 рет отырыс өткізіп, әрбір ұсынысты қызыл кеңірдек болғанша талқылайды. Нәтижесінде көбінесе дауыс 2-ге жарылып, көптеген бап 2-3 дауыс басымдығымен ғана мақұлданды. Салық Зиманов басқарған комиссия 10 күн бойы депутаттардан түскен жазбаша ұсыныстарды салыстырмалы кестеге түсіріп, ауызша ескертулерді комиссия отырысында тыңдап, сұрақтардың барлығына заңнамалық тұрғыдан дәлелді, тиянақты жауаптар қайтарады. Сондықтан күн тәртібінен шығарылған декларация әбден пысықталған, жан-жақты талқылаудан өткен құжат болатын. Егемендік туралы декларация үлкен серпіліс берді. Өйткені мына одақтың қанды тырнағынан құтылуға мүмкіндік туған, бір үміт отын оятқан құжат болды ол, және сенім әкелді. Демек, біз де өз бетімізше дербес ел бола алатын мүмкіндігіміз туып, экономикамызды дербес жүргізуге мүмкіндік туады деген үміттер өте жақсы халыққа әсер берді. Ерекше маңызды құжат. Бұл тәуелсіздіктің төл басы. Тәуелсіздікке заңды жол ашып берген, біздің егемендігіміздің сара жолын айқындап берген өте сауатты, өте жауапты құжат. Декларацияның екінші бабындағы ұлттық мемлекеттілік ұғымы бойынша кейбір депутаттар орынсыз, қисынсыз даудамай туғызып, тіпті өзі басқарып отырған комиссияның кейбір мүшелері теледидар арқылы жұрт алдына шығып, Қазақстанға ұлттық емес федеративтік жүйе керектігі туралы ұсыныстарын тықпалап жүрді. Ол кезде ұлттық деген сөзден үріккенде қандай қиын жағдай болды, өте ауыр жағдай болды. Сонда мен сізге айтайын, бұл ұлттық деген сөзден мүлдем қаша бастады. Ұлттық деген нәрсе бір жау сияқты көрінді ол кезде. Әсіресе мына солтүстікте, сосын кейін ана Шығыс Қазақстанда, Оралда әртүрлі нелер ұйымдар, лат, неше түрлі бір ұйымдар құрылған болатын. Олардың өкілдері де парламентте бар болатын сол кезде. А олардың қойған талаптары сол қайтадан сол одаққа жақындатып алып беруге бағытталған, тіпті соған байлауға бағытталған талаптар болды көбісі. Экономикалық жағынан тіпті біздің кетуімізге, яғни бөлінуімізге, дербес ел болуымызға кәдімгі ашық қарсылық танытты олар. Қып-қызыл талқы артық кемі жоқ 6 сағаттан астам уақытқа созылып, түске дейін 27, ал түстен кейін 58 депутат саналған сұрақ қойып, мәтінге орынды орынсыз өзгерістерден енгізумен болды. Академик Салық Зиманов 6 сағат бойына табанынан тік тұрып, жеке өз басы артық кемі жоқ 60 рет сөз алып, барлық қарсы пікірге сабырмен, салмақпен тиянақты жауап қайтарды. Бұл жерде соған негізгі баяндамашы Салық Зимановтың орын ерекше. Естеріңізде болатын болса, осы республика күні қайта оралған үлкен жиында мемлекет басшысының жасаған баяндамасында сол жылдары ел егемендігін қалыптастыруға соған ерекше күш салған адамдардың бәрін аты жөн атағанда Салық Зиманов алғашқысылардың біреуі болып аталды. Мен сізге айтайын, жалпы декларацияда содан кейін көптеген заңдылықтарды қабылдауда Салық Зимановтың орны өте ерекше адам. Ол кісі бір данышпан адам еді. Мен ол кісімен жақсы дос болдым. Ол кісі білімді еді. Ол кісі заңгер еді. Енді заманы қиындау болды, бірақ әйтсе де Салық Зимановтың сол кезде болғаны өте қажет болды. Біз көптеген қиналып қалған мәселелерді сол кісіге жүгініп отырдық. Жоғарғы кеңес декларацияны талқылауды жалғастырғанда академик, дәрігер депутат Мұхтар Әлиев сөз алып, баяндамашы Салық Зимановтың түске дейін 2,5 сағат бойына депутаттарға тікесінен тік тұрып жауап бергенін айтып, сондықтан майдангер депутатқа ендігі жерде орнында отырып жалғастыруға мұрсат беру керектігін ұсынды. Төраға қолдаса да бұған дейінгі сұрақтарға депутаттардың алдында қасқая қарсы тұрып жауап берген
Бұл кезде жасы 70-ке тура бір жыл қалған ер Махамбеттің ұрпағы тұрған орнынан табжылған жоқ. Кейінгі әңгімелердің бірінде Салық Зиманов осы мәселе бойынша былай деп ағынан жарылған екен. Трибунада тұрған адам майдан даласындағы әрбір оқиғаны қалт жібермей бақылап тұрған командир сияқты. Залдағы 360 депутатты түгел меңгеру үшін олардың пікірін ғана есту жеткіліксіз. Қай сөзді қандай жағдайда, қандай қимы қозғалыспен, қандай екпінмен айтқан білу үшін оның қарсы алдында тұрғаның дұрыс. Трибунадағы адамның мысы басымдау болады. Сол үшін талқылау қаншаға созылса да тік тұрып жауап беруге бекем болып келдім. Депутаттар 11-ші бапқа көшкенде талқылау 6 сағатқа қарай созыла түскен еді. Бұл бап экологиялық қауіпсіздікке және халқымызға қисапсыз мол қайғы қасірет әкелген ядролық полигонды жауып, жаппай қырып жоятын қаруды сынау мен оны өндіруге тыйым салуға арналды. Полигон мәселесі 80-90 жылдардағы ең қызуы жоғары, көп талқыға түскен тақырыптардың бірі. Әлемде ядролық бәсекелестік басталған соғыстан кейінгі 40 жылдан астам уақыт ішінде Қазақстанның осы күнгі 5 Бельгия мен Парапар аумағында бірнеше әскери полигон мен сынақ алаңы жұмыс істеп тұрды. Мұның басым көпшілігі де дәл сол 1990 жылдары республика басшылығының өзіне де белгісі деу мағлұматтар еді. Әрине, әр облыс халқы қарапайым адамдарға баруға, көруге тыйым салынған мұндай аймақтардың бар екенін білсе де, оның орасан зор қырып жоятын әлеуетінен мүлде хабарсыз болды. Әскери полигондар мен онда жасалған жантүршігерлік сынақтардан жергілікті халық қисапсыз көп зардап шекті және оның зарары әлі күнге дейін жалғасып келеді. Қазақстан территориясында сынақ полигондарын ұстауға болмайды деген сөз айтылды. Ал сол пункт арада 10 ай өткеннен кейін 1991 жылғы 29 тамызда Семей полигонын жабуға заңды негіз болып табылды. Сондықтан да біздің қазіргі Қазақстан тәуелсіздігінің дамуының мынау 30 жылдан астам уақыттағы алғашқы қадамдары осы кеңес үкіметі тұсында осындай батыл қадамға барғандығы өте маңызды құжат болып танылды. Республика территориясында орналасқан ядролық полигондар мен өзге де әскери өнеркәсіптік кешендердің қызметінен келген залал мен зардаптарға республика халқының өтемақы талап ету құқығы керектігі енгізілді. Бұл өте қажет еді. Дәл осының негізінде кейін арнайы заңдар мен үкімет қаулылары қабылданып, сол зұлмат сынақтардан зардап шеккен миллиондаған адамдар өздеріне тиісті өтемақыларын алды және ол әлі күнге дейін жалғасып келеді. Сонымен 1990 жылдың 25-ші қазанында 12-ші шақырылған Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының жоғарғы кеңесінің талқылауға қатысқан 360 депутаттың 71-нің қарсы дауыс берсе де Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларациясы қабылданды. Ұлттық мерекелер мен атаулы күндер тізбесіне бірқатар өзгеріс енгізген жөн. Мен республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынамын. Сондықтан Қазанның 25-і күні жыл сайын егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек. Яғни ел егемендікке қарай бет бұрды. Енді осыған егемендікке қарай бет бұрғаннан кейін бұл негізгі құжат болғасын, осыған сәйкес басқа қарастырылып жатқан мәселелер енді мына декларацияға сілтеме жасалып отырды. Декларацияны қабылдадық. Біз айттық қой. Айттық қой, декларация. Біз осындай құжатты қабылдадық қой, деп соған сілтеме жасалып отырды, жол ашылды. Көп мәселеге жол ашылды. Мерекелер көп қой әрине. Соның ішіндегі мерекелердің ішіндегі ұлттық сипаты бар мереке. Өйткені қазақ елінің республика деген сол мемлекет деген сөз. Мемлекеттің құрылуының негіздеген алғашқы сол декларациядан басталған күн болғаннан кейін 25-ші қазанды арнайы ұлттық мереке етіп біздің күнтізбемізге енгізді. Сондықтан да бұл мерекенің ұлттық мереке ретіндегі мәртебесі қалпына келтірілгені бірнеше жылдан бері халқымыздың 25-ші қазанды үлкен мереке, тәуелсіздікке жол ашқан, егемендікті жария еткен үлкен құжаттың қабылданған күні біздің егемендігіміздің бастауы деп тойлауы өте орынды. Мемлекеттің тәуелсіздігі, ұлт тәуелсіздігі
мемлекет тәуелсіздігі, тәуелсіз армия, тәуелсіз сыртқы саясат қабылдау мәселелері айтылған болатын осы декларация. Оны жай ғана жауып қоймай, осыны қайта жандыру, ол тәуелсіздік жасалған алғашқы қадам ретінде қабылдады ол кісі. Яғни осы мейрамды қайта жаңғыртты. Ал біз үшін ерекше мереке. Бізде қашан республика күніндегі мереке болып еді? Ал бұрынғы біздің кеңестік дәуірдегі айтып жүрген мерекеміздің бәрі қағаз жүзінде ғана болған дүние. Сондықтан да мына мерекенің құндылығы ерекше деп ойлаймын. Сондықтан мұны енді біз сіңіру керек. Жалпы республика күнін, яғни егемендік декларациясын біздің оқулықтарымызда бұл жаңа сипатта, жаңа Қазақстан рухында көріну керек деп ойлаймын. Республика күні еліміздің ұлық мерекесі ғана емес, президентіміз ұсынған жаңа һәм әділетті Қазақстанның берік бастауы. Ал оның қайнарында егемендік декларациясы тұрған әрбір қазақстандық жүректік түкпірінде сақтауы тиіс.